Кез келген ауа райында, қытымыр аязда да, жаздың аптап ыстығында да, қоғам қауіпсіздік үшін тура мағынасында тер төгіп жүрген кімдер? Әрине олар тәртіп сақшылары. Бүгін Қазақстан полициясының құрылған күні. 1992 жылы 23 маусымда еліміздің жоғарғы кеңесі ішкі істер органдары туралы заңды қабылдады. Қазақстан полициясының қызметін және міндетін анықтайтын алғашқы құқықтық актті негізге ала отырып, 2007 жылы 5 маусымда мемлекет басшымыз бұл датаны өзінің жарлығымен полиция күні деп бекітті. Ширек ғасыр ішінде не өзгерді? Тәртіп сақшыларымыздың қызмет сапасы артты ма? Қылмыс саны азайды ма? Осы және өзге де сауалдарға жауапты біз ішкі істер органдарына еңбегі сіңген мамандардан және сала ардагерлерінен біліп көрдік. Армия Абжановтың зейнетке шығуына 4 ай қалды. Астана қаласындағы Алматы ауданының нөмірі 3-ші бекініс пунктінде қызмет ететін полиция майоры өмірінің едәуір бөлігін осы салаға арнағанына еш өкінбейді. Учаскелік инспектордың жұмыс өтілі еліміз тәуелсіздік алған тұстан басталады. Оның айтуынша, қылмыс пен ұсақ құқық бұзушылықтың алдын алу үшін өзіне бекітілген учаске тұрғындары арасында түсіндіру жұмыстарын ұдайы жүргізіп отыру керек. Раньше милиция была, сейчас полиция. Бұрын милиция болдық, қазір полиция. Жұмысымыз ауыр болмаса жеңіл деп те айта алмаймын. Бұрынғы шағын Целиноград қаламыз көркейіп, Астанаға ауысқалы көші-қон мәселесі пайда болғаны жасырын емес. Тұрғындар саны көбейген сайын шағымдар саны да азаймайтыны белгілі. Бірі арызданса, енді бірі отбасындағы тұрмыстық мәселесіне байланысты кеңес алуға келеді. Әр жылда түрлі жедел алдын алу шараларын өткізіп тұрамыз. Жаңа учаскелерге ауыстырған сайын бірден халықпен танысып, үнпарақтар мен телефон нөмірімізді қалдырамыз. Армия Абжановтың айтуынша, қызметте бастапқы 3 жылының ауыр болғаны соншалық өз еркімен жұмыстан кеткісі келген. Алайда сол уақыт аралығында бұл сала оның өмірінің елеулі бөлігіне айналып үлгеріпті. Бұрынғы Целиноград қаласының тумасы үшін Астанадағы тәртіптің сақталуы үлкен маңызға ие. Полиция майорының сөзінше, тұрғындар тұрмыстық жанжалға байланысты жиі шағымданады. Работал в Весийском РУВД, тоже участковым инспектором. Бұған дейін Есіл ауданында қызмет еттім. Қаламыздың сол жағалауындағы тұрғындар осы күнге дейін хабарласып, хал жағдайымды сұрап тұрады. Әлбетте, бұны мен жұмысымның жетістігі деп білемін. Өз басым отбасында туындайтын жанжалды ымыраға келу арқылы шешкенді құп көремін. Жалпы алғанда өткен жылдың қорытындысы бойынша қоғамдық орындарда жазылатын қылмыс саны 3,2% азайған. Соның ішінде көшеде орын алатын құқық бұзушылықтар 4,1% төмендеді. Соңғы 4 жылда елімізде көлік тұрақтарының саны артып, жол апаты да азая түскен. Ал қылмыстардың ашылу көрсеткіші 58,5%-дан 64%-ға дейін өсті. Қылмыстық саясатты ізгілендіру мақсатында абақтыдағылардың саны 90 жылдардан бері 3 есеге төмендеді. Қазақстан бұл әлемдік рейтингте 3-ші орыннан 62-ші орынға ауысты. Амнистия арқылы бостандыққа шыққан мыңдаған азамат қоғамға деген көзқарастарын өзгертіп, маман иесі атанып, әлеуметтік бейімдеу орталықтарының бақылауына алынған. Ішкі істер министрлігі ұсынған статистикалық мәліметке сай, бүгінде 35 мың адам жазасын өтеп жатыр. Өзгертулер мен толықтырулар енгізілген жаңа қылмыстық кодекс бойынша биыл 2000-ға жуық адам амнистия арқылы бостандыққа шығарылды. Ал 5000-нан астам сотталушының жаза өтеу мерзімі қысқартылды. Представьте на минуту. Елестетіп көріңізші, Қазақстанда полиция жоқ делік. Не болар еді? Қылмыс дендеп, адамдар топ болып ұйымдасып, есірткі мен адам саудасы күшейіп кетер еді. Қуанышымызға орай Қазақстанда полиция бар. Полициямыздың заманауи үлгісі қандай дегенге келсек, бұны жергілікті тұрғындармен тығыз байланыс орнатуға және қоғамдық қолдауға жатқызар едім. Полиция еліміздің бет бейнесі. Шетелдерден келген әрбір мейман полицияның кәсібилігіне қарап, еліміздегі тәртіп туралы пікір қалыптастырады. Өмірінің 60 жылын ішкі істер органдарына арнаған генерал. Бүгінде ішкі істер органдары мен ішкі әскер ардагерлерінің Қазақстандық ұйымы қоғамдық бірлестігінің төрағасы Өмірзақ Болсанбеков тәртіп сақшылардың 90 жылдарда етек жайған қылмыстық топтармен күресі туралы айтып берді. Барлық зауыттар, өндіріс орындары тоқтап қалды. Мына ауыл шаруашылығында қандай сақ құзыр болады, оның бәрі жабылып қалды. Жұмыссыздық пайда болды. Сол кезде бұл 90-шы жылдары ауылдағы балалар жұмыс болмағаннан кейін жастар қалаға келіп, қалада да жұмысқа орналаса алмай, сол кезде рекет деген бәле шықты. Вот, ардынан сол рекетті сонымен күрестік сол кезде.
1990 жылдары ұйымдасқан қылмыстық топтар тәртіп сақшылардың бас ауруына айналғаны белгілі. Бірінен бірі өткен мафияларды қапы қалдырып, құрыққа түсіру оңайға соқпады. Бірқатар бизнес нысандарын өз бақылауына алған олар өздеріне қарасты аудандарына бейресми билігін жүргізіп, заңнан тыс үстемдік орнатуға талпынды. Бұны Қайырбек Сүлейменов те жоққа шығармады. 1995-2003 жылдар аралығында екі мәрте ішкі істер министрі қызметінде болған генерал-полковник еліміздегі маңызы жоғары органның қалай құрылғанын айтып берді. Наш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев экономикалық және саяси реформаларды ойдағыдай орындау үшін біздің алдымызға елдегі тәртіпті сақтау тапсырмасын қойды. Ішкі істер органдары туралы заң сол кездегі жаңа конституция негізінде қабылданды. Құжатта министрліктің жергілікті атқарушы органдардың міндеттері нақты белгіленген. 90-шы жылдарда ішкі істер органдарының басты проблемасы деп материалдық қамтамасыз етудің төмен деңгейін атай аламын. Қару-жарақтарда тапшы болды, төмен жалақы. Бұл жалпы елдегі экономикалық ахуалға тікелей байланысты еді. Сол кездегі төмен жалақыға байланысты мамандар ұзаққа тұрақтамады. Ішкі құрам қайта оқытылды. Жаңа қылмыстық және әкімшілік заңнамалардың барлық пакетін іс жүзінде қолдану қажеттігі туды. 1992-2003 жылдар аралығында ішкі құрам шамамен 70-80%-ға жаңарып отырды. Яғни 2-3 жылдың ішінде кадрлардың жұмыста тұрақтамау көрсеткіші жоғары болды. Кеңес одағы кезінде маскүнемдікпен күрес және жасөспірімдер істері жөніндегі комиссиялар секілді ұйымдардың болғанын көре тұра, қоғамның өзі қылмыстың алдын алу шараларымен айналысты. Кеңес одағы кезінде полиция мекемелерінде жедел уәкіл қызметіне тұру үшін қылмыстық заңнаманың тек басты баптары мен ішкі істер министрінің бұйрықтарын білсе жеткілікті еді, дейді ішкі істер министрі. Сегодня полиция Казахстана является. Бүгінде Қазақстан Республикасының полициясы еліміздегі көп салалы орган болып саналады. Полициядан бөлек Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы да осы ішкі істер органдарының бір бөлігі. Қылмыстық атқару жүйесі де біздің бақылауда, және азаматтық қорғау органдары да бар. Әрине, біз барлық бағытта жетістікке жеттік деп айта алмаймын. Біз кей кемшін тұстарымызға үлкен сынмен қараймыз. Сол олқылықтардың орнын алдағы уақытта толтырмақшымыз. Қылмысты ісін суытпай ашу үшін қоғамдық орындар мен қозғалысы көп көшелерге бейне бақылау камералары орнатылып, өңірлерде жедел басқару орталықтары пайда болды. Осындай бақылау жүйелерін еліміздің моно қалаларында да іске қосу жоспарланып отыр, дейді ішкі істер министрлігіндегілер. Сонымен қатар өңірлерде қолға алынған қауіпсіз аула жобасы шеңберінде тұрғын үй кешені аумақтарда бейне камералар арқылы бақыланады. Сонымен қатар шетелдік полиция тәжірибесін ескеріп, айыпталушы азамат өз кінәсін толық мойындаса, сотқа дейінгі тергеу мерзімін 3 тәулікке дейін қысқарту пилоттық жобасы да қарқын алды. 2011 жылы әділет министрлігінің құжаттарды ресімдеу функциясы ішкі істер органдарының міндетіне ауысқан еді. Сыртқы көші-қонды жіті қадағалау мақсатында 2014 жылдан бастап еңбек мигранттары елде жұмыс жасау үшін рұқсат алуға міндеттелді. Сол жылдан бері 500 мыңнан астам рұқсат берілген. Бұл мемлекет қазынасына 3,5 миллиард теңге пайда әкелді. Бүгінде ішкі істер министрлігі халыққа мемлекеттік қызметтің 39 түрін ұсынады. Оның қатарында мекенжай анықтамасын беру, қару-жарақ сатып алған азаматтарды есепке алу, азаматтардың жеке куәліктері мен төл құжаттарын дайындау да бар. Ал 2021 жылдан бастап жеке куәліктегі деректерге азаматтардың саусақ іздері де қосылады. Қол жетімділікті әлде де қолайлы ету үшін мемлекеттік қызметтердің бірқатары электрондық үкімет порталы арқылы ұсынылады. Тәртіпке бағынған құл болмас. Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлының осы бір қанатты сөзі мәңгі. Сонымен қатар бұл дата бейбіт уақытта қазақстандықтардың тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін өз өмірлерін құрбан еткен ержүрек мамандарға құрмет көрсету күні болып саналады. Қазақстан полициясы күні осы жауапты қызметті жолға қойдың басқасында болғандарға, ардагерлерге және еңбек етіп жүрген қызметкерлерге ризашылық пен алғыс білдіру күні. Хотел бы особой благодарности слова сказать нашим ветеранам. Өмірінің едәуір бөлігін осы салаға арнаған ардагерлерге мың алғыс. Біз оларды қатты сыйлаймыз, құрметтейміз. Өйткені олар жас мамандарды даярлау арқылы полиция дәстүрін сақтай білді. Бұл күнді бізге және қызмет бабында қаза тапқан қызметкерлерге айтылған алғыс белгісі деп білемін. Әріптестер мен ардагерлерді осы айтулы төл мерекелерімен құттықтағым келеді. Оларға біріншіден денсаулық, сәттілік пен табыс тілеймін.